Депутат Абенов Мурат Абдулламитұлы. Енді бұл заң өте өзекті, қажет, байқап тұрмыз, ұсыныстар көп, қызу талқылау болып жатыр әртүрлі позициядан. Сол жерде мен енді министрліктің бір мәселе бойынша позициясын білгім келеді. Енді біз бизнесті қорғауда ең негізінен түсінуіміз керек, бизнес халық үшін жұмыс істейді. Енді көп жағдайда мынау бизнесті қорғаймыз деп азаматтардың құқықтарын ұмытып кеткен сияқтымыз. Кейбір жерде мысалы қорғау алмай қалатын. Енді мынау тұтынушылардың құқығын қорғау заңын басқарамын, бірақ осы жерде бір бұрынғы заңда да егер сапасыз товар келетін болса, оны саудадан алып тастап мүлдем жою керек деген бар. Бірақ заң бойынша әбден қорғаған тек қана СЭС кіруге болады. Мысалы техникалық сертификацияға сәйкес келе ме, бар ма тексеру мүмкін емес. Біз енді ұсыныс бердік, біздің әріптестеріміз жалпы қолдады. Қазір атамекенмен соны жан жақтан талқылап жатырмыз. Мәселе неде? Мысалы заңды жұмыс істейтін бизнес, оларды қорғауымыз керек. Ал заңсыз ұрланып, контрабанда болып кіргізіп, ешқандай құжат жоқ товарларды сатқанды біз қорғамауымыз керек. Сонда бізге заңды істейтін бизнеске керісінше қолдау. Осы жердегі сіздің позицияңыз қандай? Біз ұсынысымыз былай. Мысалы, егер азаматтардан арыз түссе, сол арыз бойынша соны сапасын тексеру керек. Және тек қана сатып жатқандар да емес, оптом кім әкеп тапсырып жатыр. Бізде көп жағдайда бір магазиннен алып тастаймыз да, бірақ қалған дүкендерде дәл сол зат сатылып жатыр. Осыған көзқарастарыңыз қандай? Біз енді екінші оқылымға дейін дайындаймыз, бірақ министрліктің де позициясын білгіміз келеді. Енді әрине, рахмет сізге. Құрметті Мұрат Абдулламитұлы, көлеңкелі экономиканы төмендету керек. Сол себепті әрине осындай мәселелер бар. Контрабанда және заңсыз жұмыс істейтін бизнестерге мемлекеттік қолдау және тексерусіз оларды жүргізбеу керек әрине. Бүкіл бизнесті максимально ақтау керек. Енді жаңа жылдан бастап тәуекелдерді басқару жүйелер енгізіліп жатыр. Бірақ сол себепті сол тексерулер, физикалық тексерулер бірнеше есе қысқартылатын болады. Бірақ әрине қазіргі заманда бар осындай мүмкіндік. Егер қандай тәуекелдер болса, немесе арыз арқылы келетін күмәндер болса, мемлекеттік орган оған тікелей барып оны тексереді. Оған тексеру немесе тергеп тексеруін жасайды.